халықтың осал тобына жататын және мүмкіндігі шектеулі жандарды жұмыспен қамту мәселесіне айрықша көңіл бөлу керек алматылық қоғамдық бірлестік өкілдері осылай дейді атауы өзгеріп жұмысы жанданған аманат партиясының депутаттары осыны ескерген абзал қоғамдық бірлестік өкілдерінің сөзінше мүгедек жандарды еңбекке тарту арқылы көптеген түйінді мәселелерді шешуге болады олар жақын арада партияға өз ұсыныстарын жеткізбек менің талабым партияға әрине жұмыс жақсар, жақсарсын деген талабым бар бәрімізге деген партияның көзқарасы ә, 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 және жүргізіп жатқан жұмысы соның ә, ә, әсері бәрімізге жақсы жағынан тию керек деп арасында әлеуметтік төмен қорғалған кісілер сол кісілердің жаңағы жұмысқа тұру мәселесі шешілсе жаңағы үй алу мәселесі шешілсе қазіргі уақытта бізде ешқандай да спонсорлардың жоқтығына байланысты біз өзіміз жұмыс жасап жатырмыз енді осы партиядан біз үлкен үміт күтеміз бізге балаларға мемлекеттік мекеме берсекен деп сұраймыз енді мүгедек балаларды қараусыз қалдырмайды деп ойлаймыз